Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugün gündegi bastı İslam kagidatlarının biri sadaka beru. Kur'an-ı Kerim'de zekat namaz bilen birge aytiladi. Ve aqimus salata ve yatuz zakat. Zekat farz bolgan adamlarga zekatini beru tikeli mindet. Bilmegen jagda günahkar bolup sanaladi. Awvela zekatini berip, odan keyin sadakatini berетін bolsa, bunlar üstüne nur. Sadakanın ülkeni kişisi bolmaydı. Erkim öz jagdayına qarap berilip sadakanın beruge tiyiz 3 şartı var. Sonun biri sadaka muhtaç janga berildi. İkincisi Allah razılığı üçün berildi. Üçüncüsü özünün adal tapkan kasbi, özünün adal mangday termin tapkan dünyasından berildi. Осы 3 жағдай сақталған уақытта Allah разылығы үшін мұқтаж жанға жеткен уақытта иншалла біз пайғамбар алейхиссаламның көптеген хадистерін білеміз садақа туралы. Өмірді ұзартады, пәле жараны қайтарады. Оң қолың берген садақаны сол қолың білмесін. Пайғамбарымыз садақа беру туралы көп нәрсе айтқан. Сонда сахабалар сұраған: "Я Расулалла, biz sadaka beri almasak қайтеміз?" Пайғамбарымыз айтты: "Онда жұмыс жаса, жұмыс жасап, ақша тауып, сосын барып бер" деді садақа. "Я Расулалла, біз жұмыста таба алмасақ қайтеміз?" Сонда пайғамбарымыз айтты: "Садақа деген көшеде жатқан бір зиянды нәрсені алып тастау. Ең ақыр аяғында садақа деген күлімсіреп амандасу, күлімсіреп қараудың өзі бір садақа. Бүгінгі күнде бізге жетпей тұрған нәрсенің бірі осы күлімсіреп, бір-біріміздің қалымыз сұрап, күлімсіреп бір-біріміздің жағдайымыз сұрау. Біздерге ең қатты қажет болып тұрған осы амалдардың бірі. Хазіреті Али бір күні 5 динар садақа таратты. Біреуін таңертең, біреуін түсте, біреуін түстен кейін, біреуін кешке, біреуін түнде берді. Сонда Алла разылығы үшін берген садақаның қайткен күнде де біреуі қабыл болады ғой деген ниетпен бердім деп пайғамбарымыз айтқан болады. Ендеше біз садақаның уақыты жоқ. Яғни күн, түн, жол қай жерде болмасын. Шын ықыласпен берілген садақа берілген уақытта қол созып тұрған адамның қолына жетпей тұрып Алла Тағаланың құзырында болады. Және пайғамбарымыз екінші бір хадисінде садақа Алла Тағаланың ашуын қайтарады дейді. Бүгінгі біз қиналып жатқан уақытта, осы қиын кезеңдерді бастан өткізіп жатқан уақытта бізге кез келген азық түлік, киім кешек, дәрі дәрмек, кез келген көмек біздерге садақадан. Қазір көп адамдар мұқтаж болып қалды бұл садақа. Киім кешек қазақта бір салтымызда қайтыс болған адамның сүйегін жуған адамға киім садақасын береді. Сол киім берген адамның, киім алған адамның үстінен жаңа берген киімі әбден тозығы жетіп тастамайынша Алла Тағаланың қорғауында болады екен. Біздің ата бабамыз осы киім садақасын бергенде, осы мүшел жасқа келіп атқанда беріп жатады киім садақасын. Ендеше әрбір берілген садақа Алла Тағаланың құзырында үлкен бір ерекше орны бар. Ендеше бүгінгі таңда басымызға қиын қыстау уақыт келіп жатқан уақытта ең ақыр аяғында қал жағдайымызды күлімсіреп сұрап білу, қолымыздан келгенше көмек, мейлі ол қандай дәрежеде көмек болмасын, көмек жасау біздің ең қажет, мұқтаж адамдарға деген ниетімізді осылай іске асыратын болсақ,
İnşallah biz yaman bolmayız. Subhanakallahumma bihamdik.